Здравствуйте всем. Здесь в Талапкере собралось машин очень много. Мы припарковались очень далеко, потому что здесь мест нет. Хорошо ли слышно? Могли бы прокомментировать, а? Вообще мы не попадем, да, Миша? Да. Ой, я ближе стою. Сені басып үйліп, қалай болса да ұрмайтының ұрлап, сойатты ғой, сойады ғой, сосын қалқына қарайды ғой деп. 10 жыл күттік, 20 жыл күттік, міне 30 жыл арабтан асыран деп ғаде бергендегі әкеген жер ауласы. Осынан наразылығын білдік, арамыздан шығып, шырылдап, осы қалқымды қалай оятам, жер кетіп атыр аяғымыздың астынан. Әйелдер, балалар өзінің тиісті несін үкіметтен алатын несиелерін ала алмай, солармен бірге арасына кіріп, оларға араласып, шырылдап жүріп еді халқым оянды. Бүкіл Қазақстанды аралап, анау Қытайдан нақаша өтпеген бауырларымызға барып араласып, бүкіл оңтүстік, солтүстік, батыстың бәрін аралап, осы халқым оянды екен. Егемендігімізден айырылып қалуға қауіп тұр деп, біреуге қатты айтып, біреуге жалынып айтып, сүйтіп жүрген бауырымызды осындай қылды міне. Осындай жағдайға жеттік. Енді осыдан кейін халқымыз оянбаса, енді білмеймін, біз онда ұлт боп құрып кетудің санында тұрмыз халқымыз. Осыны түсініңдер, осы... Оян! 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 Нет, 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 подождите. Бұл ақиқат! Енді оянып, елімізді, жерімізді осынан кейін қорғамасақ, өз обалымыз құрыймыз. Осыны түсініңдер айналайындар. Бар жағын көп апармай ақ қояйын, мұлау қаралы не қой. Мұна кересті алып келіп, бауыры. Ант береміз! Ант береміз! Алға жетелейді, ақысымыздан айырылды. Айырды. Долбар сүйекті батырымыздан қорқты. Бұл ұры қарылардың Назарбаев құрған билік жүйесі. Тек қана осындай зұлымдыққа барудан басқа істейтін халық қазақшылығы жоқ. Атасымен әлет мұндай биліктің.
Biz mundaylarga osmay деп айтып мәҗбүрбез. Кадерле калай. Хансасын. Уладымыз кандай ет. Ең жоқ деді ғой. Ерім деді ғой. Қайрым деді ғой. Көпшіледі ғой. Елші ұлтшіледі. Мемлекетшіледі. Оның не жазығы бар? Біле сондай асыл азаматты. Алаштың арысына айналған тұлғаны бұлар қастандықпен өз қолдарымен өлтірді. Өлтіргендер асына өзіне жала жауып отыр. Жоқ ауруды таңып отыр. Жоқ, бұлар долалым жүрекші қуғындаумен, будалаумен, соттаумен, жазалаумен, жазықсыз жазғыруымен сонысымен жүріп осылай депутатты. Сөйтіп осылай сол жүректің соғысын тоқтатты. Біз оған көнбейміз. Қазіргі билік жүйесі Қазақстанды тұтастай түрмеге айландырғысы келеді. Халықтарды қапаста ұстағысы келеді. Дулат оған көнген жоқ. Біз де оған көнбейміз. Көнбейміз! Саған Макс сәлем айтып жатыр. Ол түрмеде отыр. Сен де сол түрмеге келген. Бірақ олар шыдамсыздық танытып сені өлтірді, өміріңді қиды. Міне осы қылмыс жасағандарды және жасатқандарды біз жазалатуға тиіспіз. Жазалатамыз деп біз ант беруіміз керек. Ант береміз. Ант береміз. Тілегін аламыз. Бұл атамсаған жарқын өмір әділетті қоғам құрамыз деп ант етеміз. Ант береміз. Құрметті алыс-жақыннан жиналған мұсылман қауым, өмірден озған Шәкір ұлы Дулат марқұмның жатқан жері жарық, жаны жәннатта болғай. Әмин. Алла тағала алдынан жарылқасын. Әмин. Артында қалған барша жанашыр жақындарына, жанұясына, анасына, жұбайына көңіл айтамыз. Елдің атынан, ауылдың атынан, барша мұсылманның атынан жаны жәннатта болсын. Қадірлі жамағат, құрметті мұсылман бауырлар, Алла тағала ортамыздан бір болған мұсылман Сатының алда тұрмаңыздар,
Thank you.
Неужели кто-то должен умереть для того, чтобы можно было выйти на улицу? А? Была жена, дула, так ходила. В автобус? А где автобус? Вон они, автобус. А это где это? Далеко? Я... А где ее похоронят? Почему нельзя? А говорили же, что в Астане будут хоронить. Аня! Thank you.
У меня Пашки спрашивали, говорит, зачем ты снимаешь? Я просто ничего не ответила, потому что не вижу смысла. Я хочу, чтобы как можно больше людей узнало о том, что мы будем героем. Да. Это все люди на похороны приехали. Все, завершаю эфир. Чуть позже выйду. На холоде телефон быстро садится.